안녕하세요. 오늘은 간단한 자기소개를 하는 법에 대해서 이야기를 해보려고 하는데요. 그럼 시작해 볼까요? сәлем достар, бүгінгі біздің тақырыбымыз корей тілінде өзімізді қалай таныстыруымыз керек. Таныстырудың қандай жолдары бар, сол туралы өтетін боламыз. Ендеше кеттік. инсааги. яғни ең бірінші біз бейтаныс адаммен болсын, қандай адаммен болса да кездескен кезде амандасуымыз қажет, иә? Инса деген бұл бізде амандасу. Инсаада амандасу. Мысалға суретте екі адам амандасып тұр. 안녕하십니까? 반갑습니다. Енді солар мағыналар туралы өтейік. Жалпы корей тілінде амандасуды барлығы білетін шығар деп ойлаймын. Бұл бізде ең кең таралған түрі 안녕하세요, 안녕하세요. Одан кейінгі мына 안녕하십니까, 안녕하셨어요 дегендер бұл бізде сыпайылықтың ең жоғарғы дәрежелері, яғни көбінесе ресми стильге жатады. Сондықтан да ресми іскерлік орталарда, жиналыстарда, семинарларда және конференция тағы басқа сондай сияқты көбіне сондай іскерлік орталарда қолданылады. Және де жас үлкен адамдарға, ата-әжелерге мысалға сәлеметсіз бе деп айту үшін осыларды көбінесе қолданады. Келесі бұл бізде 좋은 아침입니다. қайырлы таң дегенді білдіреді. Қайырлы кеш деп айту үшін 좋은 저녁입니다. Мен жерде бір формасын көрсетіп қойдым. Жалпы бұлар да амандасу түріне жатады. Бізде де қазақ тілінде қайырлы күн, қайырлы таң, қайырлы кеш деп амандасамыз ғой, сол сияқты. Енді мына 안녕하세요 сөзін біз дұрыстап дыбыстауымыз керек, иә? Нағыз корейше естілу үшін дұрыстап акцентсіз айтуды үйренуіміз керек. Ол үшін жаңағы кез келген корей тіліндегі мысалға ойын-сауық бағдарламалары болсын, әншілердің интервьюлары болсын, сонда айтылады, иә? Амандасады ғой. Соларды артынан бірге қайталап, сізде тіліңізді жаттықтыруыңыз керек. Көбінесе жаңадан оқып жатқандар 안녕하세요 немесе 안녕하세요, 안녕하세요 деп сөйтіп басқаша айтып жатады. Бірақ бұны 안녕하세요, 안녕하세요, 안녕하세요 деп кішкене нахыға, осы екі буынға акцент түсірмей нәзік айту керек. Келесі бұл бізде ирым мукки. Аты жөнін қалай сұраймыз? Сіз бір жаңа адамды кездестірдіңіз және ол адамның аты жөнін қалай сұрайсыз? Мен жерге бірнеше формаларын келтірдім. Бұлардың барлығының мағынасы бір, яғни аты жөніңіз кім немесе атың кім дегенді білдіреді. Бұлардың қандай айырмашылығы бар деп сұрайтын болсаңыздар, ең бірінші тұрған бұл бізде сыпайылық дәрежесінің ең жоғарғы түрі. Яғни корей тілінде сыпайылық стилінің бірнеше дәрежелері бар. Мынау бірінші тұрған сол ең жоғарғы деңгей деп қарастыруға болады. Одан кейін былай төмен түсе береді. Оқып көрейік. 성함이 어떻게 되십니까? 성함이 어떻게 되세요? 이름이 무엇입니까? 이름이 어떻게 되십니까? 이름이 어떻게 되세요? 이름이 뭐예요? Бұлар бізде сыпайы стиль, ал иремі моя деген бұл бізде панмаль, яғни сыпайы емес стиль. Бұл көбінесе сондықтан да құрдастарымызға немесе өзімізден жасы төмендерге қолданылады. Мына 성함이 어떻게 되십니까? 성함이 어떻게 되세요? дегендер көбінесе қоғамдық орталарда, яғни мысалға аурухана, кітапхана немесе сондай қоғамдық орындарға барған кезде тіркеу бөлімінде сізден осылай сұрауы мүмкін. Аты жөніңіз қалай, аты жөніңіз кім деп. Келесі 이름이 무엇입니까? 이름이 어떻게 되십니까? 이름이 어떻게 되세요? 이름이 뭐예요? дегендер ол күнделікті өмірде де қолданыла береді. Енді аты жөнімізді айтуды үйренейік. Аты жөнін сұрауды өттік. Енді аты жөнімізді қалай таныстырамыз? Ирим 소개하기. Аты жөнін таныстыру. 제 이름은 입니다. менің атым надай деп айтамыз, иә? 제 이름은 мысалға гүлім입니다. менің есімім гүлім. 제 이름은 ие요, е요. Бұл да солай. Мына барлық мағынасы бірдей, көбінесе менің атым дегенді білдіреді, иә? 제 이름은 мысалға сара, е요. менің есімім сара. 저는 입니다. мен надаймын дейін. иә, мысалға 저는 사라입니다. мен 사람은. барлығын сара деп істеп көрейік, иә? 저는 사라라고 합니다. енді мына жерде неге 이 жақшаға алынып тұр?
Бұл грамматикалық форма почим бар ма жоқ па соған байланысты жасалады. Яғни, сіздің есіміңіздің соңғы буынында почим бар болса, онда ираго деп айтамыз. Егер почим жоқ болса, раго деп айтамыз. Мысалға, Сара дедік. Сара дегенде соңғы буыны ра. Ода почим жоқ, дауыстық аяқталып тұр, сондықтан раго хамнидан айттық. Соның Сара раго хамнида. Келесі, мына екі таныстыру түрі бұл бізде кішкене күрделендірілген, яғни өзіңіздің қай жақтан келгеніңіз бен атыңыздың кім екендігін біріктіріп таныстыру ретінде құрастырылған форма. Мысалға, сіз Кореяға тілдік курстарға барасыз, сол кезде шетелдіктермен танысқан кезде осы екі форманы қолдануға болады. Мысалы, 저는 Қазақстан에서 온 사라라고 합니다. Мен Қазақстаннан келген Сарамын. Немесе, 저는 Қазақстан에서 온 사라입니다. Мен Қазақстаннан келген Сарамын. Екеуі мағынасы бірдей, тек грамматикалары өзгешелеу. 나는 иә. Бұл бізде яғни панмаль, нанын деп тұрғаннан бөлуге болады. Яғни өзіміздің құрдастарымызға немесе жасы кішілерге айтамыз. Нанын сара я. Неге сараға я жалғанды? Себебі ода почим жоқ. Почим жоқ болса ян айтамыз, почим бар болса иян айтамыз. Нанын сара я. Мысалға, мен гүліммін деген нанын гүллим я. Иян жалғайым, себебі гүллим дегенде лим буынында почимы бар. Сол себептен. Келесі, грамматикалық конструкцияны өтейік. Иеё, её. Бұл имнидамен мағынасы бірдей, тек имнида дейтін ол сыпайылықтың ең жоғарғы дәрежесі болса, мынау содан бір саты төмен дәреже. Бұны көбінесе күнделікті өмірде өте жиі қолданылады, осыны қолданады көбінесе. Демек, оны қалай жасаймыз? Дауыстығы аяқталған зат есім, яғни почимы жоқ болса, её болады. Ал почим бар болса, дауыстығы аяқталған зат есім болса, иеё болады. Мысалы, 저는 аллиеё, мен әлимін. Ли соңғы буынында почим жоқ, сол себептен её, мен әлимін. 제 친구 이름은 아루잔이에요. Менің досымның аты Аружан. Аружан дегенде соңғы буынында, жанында ниын, яғни почим бар, сол себепті иеё жалғанды. 제 친구 이름은 아루잔이에요. Келесі, енді таныстық сол адаммен, енді танысқаныма қуаныштымын деп қалай айтамыз? 만나 뵙게 되어 반갑습니다. 처음 뵙겠습니다. 만나서 반갑습니다. 만나서 반가워. Бұл да жаңа алдыңғы көрсеткендерім сияқты сыпайылықтың дәрежелеріне байланысты орналастырылған, яғни мынау ең жоғарғы сатысы сыпайылықтың, одан кейін былай түсе береді. Манна пепке тойо 반갑습니다 деп көбінесе жаңағыдай жиналыстарда, конференцияларда мысалға бір жоғары лауазым иесін кездестіресің, сосын сізді кездестіргеніме өте қуаныштымын деп айтқан кезде осыны қолданады көбінесе. 처음 뵙겠습니다. алғаш кездестірген адамға қолданылады, танысқаныма қуаныштымын деп. 만나서 반갑습니다. 만나서 반가워 дейтін бұл бізде панмаль, ио жоқты. 만나서 반가워요 деп айтуға болады. Және де 만나서 반가워. 만나서 반가워 дейтін бұл бізде достарымызға айтамыз, құрдастарымызға. Яғни оны уже түсінген боларсыздар. Келесі, кім болып жұмыс жасайсың? Кім болып жұмыс жасайсыз? Мамандығыңыз не дегенді қалай сұраймыз? Міне бірнеше формасын келтірдім. Бұл да солай сыпайылықтың дәрежелеріне байланысты орналастырылған. Ең біріншісі бұл бізде ең жоғарғы формасы. Так, қарайық. 무슨 일을 하세요? 무슨 일을 하세요? немен айналысасыз деген. 무슨 일을 합니까? жалпы немен айналысады? Бұл адам немен айналысатынын сұрау үшін қолданылады. 직업이 무엇입니까? 직업이 뭐예요? деген бұл 직업 дейтін жалпы бізде сіз бір компанияда жұмыс жасайсыз, мысалға, сондағы сіздің қызметіңіздің атауы бұл 직업. 직업이 무엇입니까? 직업이 뭐예요? 전공 дейтін бұл бізде мамандық, яғни бір университеттен бітіріп шыққан мамандығыңыз. 전공이 무엇입니까? 전공이 뭐예요? 전공이 어떻게 되세요?
Міне 3 түрлісін көрсеттім, иә. Мынау жалпы немен айналысатын сұрау үшін, мынау бізде екеуі компанияда қызметі қандай екенін сұрау үшін, және цонгон деген қандай мамандықты бітіргендігі сұрау үшін. Яғни чигоп бұл бізде жаңа қызмет деп айттық, цонгон мамандық, екеуін шатастырмауымыз керек. Цонгон деген бітіріп шыққан мамандық. Мысалға, сіз бітіріп шыққан мамандығыңызбен жұмыс жасамауыңыз мүмкін, иә. Ал жұмыс жасап жатқан жеріңіздегі қызметті чигоп деп айтамыз, жалпы бітіріп шыққан мамандығыңызды цонгон деп айтамыз. Келесі, 무슨 일을 해? цонгон이 뭐야? 직업이 뭐야? бұл бізде 반말 түрлері. Келесі, енді сол сұраққа жауап береміз. 저는 입니다. мен, мын, бын, пін жалғаулары, яғни 입니다 дейтін. мысалға, 저는 번역가입니다. мен аудармашымын. 저는 번역가입니다. 저는 학생입니다. мен оқушымын. келесі, 저는 형제에서 일을 하고 있습니다. мен сіздерге күрделірек кішкене күрделі болса да білуге тиісті сондай барлық мүмкін болатын нұсқаларын сіздерге осы жерге келтірдім. Бұны бірден пайдаланып кеткен әрине жақсы, бірақ барлығын мұқият жазып алуларыңызды сұраймын. 저는 형제에서 일을 하고 있습니다. мен қазір 다제다제에서 дейтін 다제다제 жұмыс жасап жүрмін. мысалға, 저는 현재 삼성에서 일을 하고 있습니다. мен қазір 삼성де жұмыс жасап жүрмін. 삼성 компаниясында жұмыс жасап жүрмін. 저는 현재 삼성에서 일을 하고 있습니다. келесі, 저는 초, 중, 고등학교 학년 학생이에요. 학생입니다. Так, мына қараймыз. 초 бұл бізде бастауыш мектеп, 초등학교. 중학교 немесе 중등 학교 дейтін бұл бізде орта мектеп. 고등학교 дейтін жоғары мектеп. 초등학교 дейтін бұл бізде 6 классқа дейін, жалпы Корея жүйесінде, Корея мектептерінің білім жүйесінде 초등학교 6 сыныпқа дейін, келесі 중학교 дейтін сол 7-ден бастап 9-ға дейін, 고등학교 9-дан 12-ге дейін. және 학년 дейтін 학년. неге бұл оқылатын алдыңғы сабақтарда айтқан болатынбыз, иә? Кіменні келсе, онда бұл оқылады. 학년. бұл бізде сынып және оқу жылы. мысалға, 저는 고등학교 1학년 학생이에요. 학생입니다. неге 1학년 дедім? жаңа айттым, иә, 고등학교да 3 сынып бар дедім. яғни оның біріншісі ол бізде 10-шы сынып. оларда 10, 11, 12 деген сынып бар. сонда 10-шы сынып бұл бізде 고등학교 1학년. 학생이에요. 학생입니다. мен бастауыш орта жоғары мектептің мынадай сынып оқушысымын деп айтқан кезде солай айтамыз. келесі, 저는 일을 하고 있습니다. мен мынадай жұмысты жасап жүрмін, мынадай жұмыспен айналысамын. мысалға, 저는 마케팅 일을 하고 있습니다. мен маркетингпен айналысамын. мен маркетинг жұмысын жасап жүрмін. сондай жұмыспен айналысамын деп айту үшін. 저는 로 일을 하고 있습니다. мен мынадай болып жұмыс жасап жүрмін. мысалға, 저는 번역가로 일을 하고 있습니다. мен аудармашы болып жұмыс жасап жүрмін. келесі, 나이 묻기. жасты қалай сұраймыз? қараймыз. мысалға, былай сұраймыз. 연세가 어떻게 되세요? бұл үлкен қарттарға, қарияларға қолданылады. 연세가 어떻게 되세요? яғни сыпайылықтың ең жоғарғы деңгейі. қарттарды жаңа құрметтеп, оларға құрмет танытып сұрау үшін солай айтамыз. яғни мысалға 50-ден асқан адамдарға 연세가 어떻게 되세요? келесі, 나이가 어떻게 되세요? 몇 살이세요? 몇 살입니까? бұл бізде тоже сыпайылық формалары, барлығы жасыңыз нешеде деп сұрауға арналған. келесі, 몇 살이야? бұл бізде 반말, яға аяқталып тұрғандықтан 반말, яғни достарымызға, жасы кіші адамдарға қолданамыз. енді оған қалай жауап береміз? 저는 20살입니다. мен 20 жастамын. 저는 14살이에요. 저는 14살이에요. мен 14 жастамын. неге 14 деп оқып тұрмын? L мен N келсе, L бұл оқылып кетеді деп айттық. сонда 14살이에요. жасты айтуды кейін өтеміз.
келесі 고향 묻기. яғни туған жері қай жерде, қай жақтікі екенін сұрау үшін қалай айтамыз? 고향이 어디세요? туған жеріңіз қайда, қай жақтың тумасысыз деген мағынаны білдіреді. 고향 дейтін бұл бізде туған жер. 고향이 어디입니까? туған жеріңіз қайда деген. 고향이 어디예요? 고향이 어디야? барлығы бірдей форма, тек грамматикалар өзгеше. яғни мына үшеуі бұл бізде сыпайылық формалары, ал 고향이 어디야 дейтін бұл бейресми, яғни сыпайы емес форма. 어느 나라 사람이세요? 어디서 오셨어요? 어디 출신이세요? 어느 지역 출신이세요? енді осыларды қарайық. 어느 나라 사람이세요 дейтін қай мемлекеттенсіз деген. мысалы жаңағыдай шетелге бардыңыз, сізден сұрайды. қай мемлекеттенсің, қай мемлекеттен келдіңіз деп. сол кезде осылай сұрайды. 어느 나라 사람이세요? 어디서 오셨어요? қай жақтан келдіңіз? 어디서 오셨어요? 어디 출신이세요? 어느 지역 출신이세요? дейтін мағынасы бір, қай өңірденсіз? мысалға бізде батыс Қазақстаннанмын, шығыс Қазақстаннанмын деп айтқан кезде, немесе Оралданмын, Ақтөбеденмін, Шымкенттенмін, тағы да басқа айтқан кезде осылай сұрақ қояды. яғни соны сұрау үшін, сіз қай жақтансың деп сұрау үшін соны осылай сұрақ қоямыз. 어디 출신이세요? 어느 지역 출신이세요? жалпы 출신 деген бір жерде туылып, сол жердің мектебін оқып, мектепті аяқтап, сондай жалпы адамдарды айтамыз. яғни бір өңірде дүниеге келіп, сол жерде өсіп, өнген адамдарды айтамыз. енді соған қалай жауап береміз? 저는 қазақстан 사람입니다. мен қазақстаннанмын, мен қазақстандық адаммын. 저는 қазақстан에서 왔습니다. мен қазақстаннан келдім. 저는 казак 사람입니다. мен қазақпын. енді туған жерге жауап беру үшін 제 고향은 알마티입니다. менің туған жерім алматы. 저는 알마티 출신입니다. мен алматының тумасымын, алматы тумасымын. 저는 알마티에서 태어났습니다. мен алматыда дүниеге келдім. 저는 알마티에서 태어났습니다. 나는 알마티 출신이야. 나는 카자흐스탄에서 왔어. 나는 카자흐 사람이야. бұл бізде 반말이야. мен алматының тумасымын, мен Қазақстаннан келдім, мен қазақпын деген. енді қараңыздар, нағыз корейше өзіңізді таныстырғыңыз келсе, яғни біртүрлі естілмейтіндей айтқыңыз келсе, онда чонын деп көп айта бермеу керек. жалпы корей тілінде оқулықтарда, мысалдарда барлығында чонын деп қайталай береді. бірақ бұл жағымсыз естіледі. мысалға біз қазақ тілінде мен мынадаймын, мен ана жақтан келдім, менің есімім мынау, мен мынадай жастамын деп айта берсе, бізге біртүрлі көрінеді ғой. сол сияқты чонын деп көп айта бермеуге тырысу керек. және игойо жалғауын өте көп қолданады. мысалға жаңағы әртістердің өздерін таныстыруын тыңдап отырсаңыздар, игойо жалғаулары өте көп қолданылады. мысалы 저는 골림이라고 하고 나이는 21살이고요. менің есімім Гүлім және жасым 21-де деп екі мәліметті бірге қосып тастадық. есімімді және жасымды. 저는 골림이라고 하고 나이는 21살이고요. бірақ бұл ресми түрде көп қолданбауға тырысыңыз. яғни жаңа жиналысқа барған кезде, өзіңіз таныстырған кезде саригойо деп тұрсаңыз, онда кішкене басқаларға қолайсыздық тудыру мүмкін. келесі мысал еши. мысалға таныстыруды айтып кетейін. сіздер де сол сияқты құрайсыздар кейін. 안녕하세요. 처음 뵙겠습니다. 저는 카자흐스탄에서 온 골림이라고 합니다. 나이는 21살이고요. 현재 프리랜서 번역가로 일을 하고 있습니다. 오랄 출신입니다. сәлеметсіздер ме? танысқаныма қуаныштымын. мен Қазақстаннан келген Гүліммін. жасым 21-де. қазіргі таңда фрилансер аудармашы ретінде жұмыс жасап жүрмін. немесе фрилансер аудармашы болып жұмыс жасап жүрмін. Оралдың тумасымын. солай таныстырамыз, байқап тұрғандарыңыздай чонын деп қайталаған жоқпын. бұл әрине бұлай таныстыру үшін көп
жаңа көп дегенде бірнеше грамматикаларды білу керек, бірақ осылай да жаттап алсаңыздар, ол сіздердің естеріңізде қалады, және солай таныстырсаңыздар өздеріңізді, ол өте жаңа жоғары деңгейде көрінеді деп ойлаймын. Енді сіздерге 숙제, 이 тапсырмасы. 자기소개서를 써본 다음에 큰 목소리로 읽어보면서 녹음해주세요. таныстыруларыңызды өздеріңіздің жазып, мынаған ұқсатып, мысалға атымды өзгертесіздер, аттарыңызды, жастарыңызды өзгертесіздер, және қазір мысалға оқушысыз ба, немесе жұмыс жасайсыз ба, немесе студентсіз бе, соны да мына жерге келтіріп, және қай жердің тумасысыз, дәл осылай етіп үй тапсырмасын жазамыз, және оны оқып аудиомен жібереміз. 네, 오늘도 수고하셨습니다. 이상으로 이 수업을 마치도록 하겠습니다. 안녕. Shoes on, get up in the morning, cup of milk, let's rock and roll.